Қарағандыда дәстүрге айналған облыстық үкіметтік емес ұйымдардың конференциясы өтті. Форумда мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты одан әрі қарай дамыту, адам құқықтар және әлеуметтік қызмет көрсету сияқты мәселелер талқыланды. Солтүстік Қазақстан облысында 4000-дай адамға қызмет көрсетіп отырған ауыл дәрігерлері наразылық білдіріп отыр. Себебі олар жұмыс жасайтын мекеме ғимараты суық, қабырғалары тозып кеткен. Ақтөбедегі Арай тұрғын үй кешенінің жылу жүйелері істен шықты. Сырты бүтін іші түтін үйдің төбесінен су ағып, жылу жүйелері істен шығып жатыр. Қарағандыдағы облыстық бейнелеу өнері музейінде Кәріпбек Күйіковтің жеке көрмесі ашылды. Кәріпбек Күйіков Семей полигонының ащы зардабын көрген жандардың бірі. Туғаннан қолы жоқ болса да ол еш мойымайды. Семей полигонының жабылуына атсалысқан азамат. Қарағандыда дәстүрге айналған облыстық үкіметтік емес ұйымдардың конференциясы өтті. Форумда мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты одан әрі қарай дамыту, адам құқықтар және әлеуметтік қызмет көрсету сияқты мәселелер талқыланды. Үкіметтік емес ұйым осы уақытта билік пен халық арасындағы байланыс қызметін атқаратын көпшіліктің талап тілектерін жоғарыға жеткізе алатын іргелі секторға айналды. Осыған орай аталмыш ұйым тарапынан атқарылып жатқан және атқарылуы тиіс мәселелер жетерлік. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші ұсынылған проблеманы қарау шешу мақсатында мәжіліс депутаты Павел Олегович келіп конференцияға қатысты. Здесь состоится интересный разговор. Бүгін қызықты әңгіме болатынына сенімдімін. Осы жерге парламент мәжілісінен мені жіберіп отыр. Қандай мәселелер бар екенін, ойларын білуге, үкіметтік емес ұйымдарды қазір не нәрсе қызықтыратынын, олардың қоғамға деген қызығушылықтары қандай, нақты заң жобасында қандай мәселелер бар, қандай мүмкіндіктер бар, осы тараптан білуге келдім. Үкіметтік емес ұйымдардың қандай да бір бағдарламасы біздің елдің президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жүргізіп отырған сарабдал саясатына одан да көбірек үлес қосуы мүмкін. Сондай-ақ дәстүр бойынша облыстық жылдың таңдаулы үкіметтік емес ұйымы конкурсы ұйымдастырылып тұрады. Биыл әлеуметтік жобаға 25 бағдарлама қатысқан екен. Соның 19-ы іріктеліп, көрме жәрмеңкеде көрсетілді. Өз кезегінде бұл аталмыш жоба қатысушылардың шеңберін елеулі кеңейтуге және өңірлердегі үкіметтік емес ұйым жұмысымен барынша толық танысуға мүмкіндік береді. Конференция шеңберінде қатысушыларға Қарағанды облысы әкімінің алғыс хаттары мен сертификаттар табысталды. Әлеуметтік жобалардың көрме жәрмеңкесіне 25 жоба қатысты. Ол енді бір айтып кететін нәрсе, енді осы фестивальдің алдында мынау Балқаш, Теміртау, Жезқазған, Қарағанды қалаларында өңірлік аумақтық сессиялар өтті. Оған жаңағы сол аумақтардың қасында орналасқан аудандар, жаңа қалалар қатысты. Сол жерде жаңағы әлеуметтік жобалар қарастырылып, талданып, анықталып, енді солардың ең жақсы дегендері осы мынау көрме жәрмеңкеде қатысып отыр. Солардың ішінен жаңағы ең таңдаулы үкіметтік емес ұйымда мынау қазылар алқасының шешімімен анықталады. 14-ші азаматтық форум дәстүрлі. Биылғы жылы өткізіліп тұрған облыстық конференцияның алға қойған мақсаты ел экономикасы мен Қазақстан халқының қоғамдық санасын жаңғырту, сондай-ақ қабылданған стратегиялық бағдарламаларын іске асыруға қолқабыс ететін міндеттерді шешу болып табылады. Солтүстік Қазақстан облысында 4000-дай адамға қызмет көрсетіп отырған ауыл дәрігерлері наразылық білдіріп отыр. Себебі олар жұмыс жасайтын мекеме ғимараты суық, қабырғалары тозып кеткен. Ауыл дәрігерлері суық ғимаратта жұмыс істеп жатқандарына наразы. Емдеу мекемесінің қабырғалары тозып, жарықтар 5 сантиметрден асып кеткен. 2015 жылы бізге төтенше жағдай мамандары келді. Біз бұл ғимарат апатты жағдайда деп шағымданған едік. Олар келіп, ғимарат жаңа, оның 10 жылда апатты болуы мүмкін емес деді. Барлығын қарап суретке түсірді. Бірер жыл өткен соң ғана қандай шара қолдану керек екенін ойластырамыз деді. Лариса Крахмылева бұл ғимаратта 2011 жылдан бастап қызмет етіп келеді. Дәрігердің айтуынша, медициналық орын Новомихайловкадан бөлек тағы 5 ауылдың тұрғындарына емдік қызмет көрсетеді. Қазір қабырғадағы саңылаудан кірген ызғар ғимараттың ішін суытып жіберген. Люди сами приходят, им холод. Келген тұрғындар осында отырып ақ тоңып қалады. Бұл ғимарат бір күні құлап қалады ма деп қорқамыз. Оған қоса суық. Аудандық аурухананың бас дәрігері Марина Карапкованың айтуынша, ауыл тұрғындары алдағы жылдың көктеміне дейін осы ғимаратты ем алуға мәжбүр. Себебі ғимаратты жөндеу мәселесі әлі шешілмеген.
чтобы сделать это, значит, ремонт для всего здания. Ғимаратқа толық жөндеу жұмыс жасау үшін жобалық сметалық құжатқа шамамен 3,5-4 миллион теңге, ғимаратты жөндеуге 30-40 миллион теңге қажет. Ал басқа тұрғынжай сатып алу 3 миллион болады. Қазір 100 шаршы метрден аспайтын ғимарат алу үшін жұмыстар жасалып жатыр. Петропавл қаласынан 100 шақырым жердегі Новомихайловка ауылындағы фельдшерлік акушерлік пункт ғимараты 2005 жылы тұрғызылған. Емдік мекемеде 4000-дай адамға қызмет көрсетіледі. Ақтөбедегі арай тұрғын үй кешенінің жылу жүйелері істен шықты. Сырты бүтін үші түтін үйдің төбесінен суағып, жылу жүйелері істен шығып жатыр. Азамат Алагөзов арай тұрғын үй кешенінен пәтер алғанына өкініп жүр. Сырты әдемі ғимараттың іші нашар болып шықты. Екі бөлмелі пәтерді бұл жанұя жазда Қазақстан ипотекалық компаниясынан кейін сатып алу құқығымен 20 жылға жалға алған. 50 шаршы метр пәтер үшін қазір айына 50 мың теңге төлейді. Көшіп келгеніне көп болмаған азаматтың көңілі түсті. Үй сапасыз. Отоплениелер ешқандай жылымайды үйдің. Поток кез келген жер, подъезде поток, там бір жерден бірден кетіп жатыр. Ана пожарный нені? Пожарныйдың трубасын мысалға ешқандай жерінде ешқандай не жоқ, заглушка жоқ ешқандай жерінде. Если Құдай сақтасын, бала бар, шаға бар, бәріміз тұрамыз, өрт бірдеңе болған жағдайда бүткіл подъезд суға кетеді мысалға. Кеше 12-ші этажда су кетіп жатыр, тоже отоплениеден подъезде ешкім қарамайды. Ну, ол 5-ші этажға дейін келетіні анық мысалға. Вот мы имеем, не унитаз сыныватыр, не смесительдер жоқ ешқандай, ванны не дұрыс орында емес, туалеттерін даже аш шеріп кеткен комиссистерге көрсетем, ну, астыда тау шеріп кеткен кәдімгі, судан, неден, ну, үйт салынған уақытында. Азамат пәтерді сатып алардан бұрын оның ішін қарап шығып, кемшіліктерді көре тұра актіге қол қойған. Ол кезде Қазақстан ипотекалық компаниясының өкілдері құрылыс компаниясы бәрін түйіт деп сендірген. Бұған иланған азамат үйді салған Капитал Монтаж Строй компаниясына подъезд бен пәтер ішіндегі олқылықтарды тізіп арыз жазған. Осы домды салған компанияға бардым мен, арыз жазып, мынаны дұрыстап беріңіздерші маған деп. Бір апта, 10 күн, бір ай уақыттан кейін маған ответ келді. Жоқ, біздер ешқандай сенеған ештеңе дұрыстап бере алмаймыз, кеше өтіп кетті. Біз 2 жыл бұрын кейікқа договорменен, 2 жыл гарантияменен мен бергенмін бұл үйді. Бұл үйдің ешқандай неміз жоқ біздің, кейікке барыңыз дейді. Кейікке барсаң, кейікті өздерің жасап алыңдар. Неге? Біздер 12 миллионға үй аламыз, но неге өзіміз жасап аламыз? Біз неге? Ну, хотя біздер өзіміз жасап алайық, да? Бізге 9 миллионға түсіріп берсін. Үстіне 3 миллионға мен ішіне ремонтын, как положен, қандай нәрсе болу керек оның ішінде. Үйдің жеде сатысы тұрақты жұмыс істемейді. Біреуі бір күн істесе, екінші күні тоқтап тұрады. Екіншісі мүлдем пайдалануға берілмеген. Ал кіреберістегі жылыту құбырларынан су ағады. Жылу мен электр жарығы бірде бар, бірде жоқ. Подъезде мына жерлермен жіберген астыменен трубаларды, ну, бәрі дұрыс емес. Мына сторона қызбайды. Үшінші этаж қызады, төртінші этаж қызбайды. Неге отопление қайда? Бұны қарайтын кімдер? Кім салды бұл үйді? Жауапкершілік адам деген болу керек қой, например. Үкімет қайда? Басшы қайда? Жан жаққа қарап отқан, например. Ну, бір адам хотя бір нәрсені айту керек қой, мыналарың дұрыс емес екен, үйді салғандар. Дұрыстап беріңіздер халыққа. Халыққа беріп жатыр ғой, потому что қыруар ақшаға, миллиондаға, например. Мен ертең 3 күннен өліп қалам, балам төлейді шығар 20 жыл, но мен білмеймін. Қалалық тұрғын үй инспекциясындағылар бұл үйдің жағдайынан хабардар. Заңгер Венера Тапаева халыққа кооператив құрып, мекеме атынан сотқа шағымдануды кеңес етті. Жильцам мы неоднократно говорили, вот первые три блока уже зарегистрировали. Тұрғындарға бірнеше рет айттық, халық кондоминиум немесе пәтер иелері кооперативіне бірігу керек. Қазір 5 блоктың 3-ші бірікті. Содан кейін олар төтенше жағдайлар, мемлекеттік құрылыс сапасын бақылау департаменттері, сәулет бөлімі мамандарымен бірге үйдің кемшіліктер актісін жасауы тиіс. Бұған құрылысты жүргізген компания өкілдері де қатысуы керек. Егер үй шынымен де кемшіліктерге қарамастан қабылданған болса, құрылыс компаниясы жөндейді. Азаматтық кодекске сай жаңа үйлердің 10 жыл кепілдігі болады. Бұл үйге техникалық қызмет көрсету міндетін Жаңабек сервис компаниясы өз мойнына алып жатыр. Заңгердің айтуынша, олар қазір жылу жүйелеріндегі кемшіліктерді анықтап, құбырларды тазалауға кіріскен. Жедел сатыны құрылыс жүргізген Капитал Строй Монтаж компаниясы жөндеп берге уәде еткен. Ал пәтер ішіндегі ақауларды тұрғындар тек сот арқылы түзеттіре алады. Қарағандыдағы облыстық бейнелеу өнері музейінде Кәріпбек Күйіковтің жеке көрмесі ашылды. Кәріпбек Күйіков Семей полигонының ащы зардабын көрген жандардың бірі. Туғаннан қолы жоқ болса да ол еш мойымайды. Семей полигонының жабылуына атсалысқан азамат.
Семей ядролық полигоны 26 жыл бұрын жабылғанымен көптеген жерлестеріміздің жадында мәңгі сақталды. Олардың бірі Кәрпек Күйіков. Баршаға қылғалам шебер ретінде танылған суретші тағдыр тауқыметіне шыраса да мойымайды. Керісінше жастарға күш-жігер беруге тырысып, өзінің өнер туындыларымен шығармашылығымен бөлісуде. Кәрпек Күйіковтің жаңа туындыларының бірі автопортрет деп аталады. Бұл суретте күз мезгілі бейнеленген. Кешкі уақытта бесікте жатқан қолы жоқ бала автордың өмірінен сыр шерткендей. Суретші көзбен көргенін қылғалам көмегімен жеткізеді. Автор екі қолы жоқ болғандықтан қылғаламды аузына тістеп сурет салады. Я хотел бы сегодня сказать, что... Бүгінгі шығармашылық кешім осы Қарағанды төрінде орын алғанына қуаныштымын. Бұл тұста өзімді мақтан етемін. Осыдан 25 жыл бұрынғы уақытты есіме алсам, өзімнің алғашқы көрмем есіме орала береді. Мұнда әрине менің барлық туындыларым емес, тек бір бөлігі ғана. Мен әр жұмысыма жанымды саламын. Жүрегімдегі жанайқайды сурет арқылы жеткіземін десе де болады. Кәрпек Күйіковтің жеке шығармашылығынан бүгінгі көрмеде 62 туынды көрермен назарына ұсынылды. Өткен күннің жаңғырығы суретшінің жадында өшпес із қалдырды. Бірақ тағдырға мойымаған суретші қылғаламнан керемет дүниелер жарық көруде. Өткенге көз жүгіртер болсақ, Семей полигонынан 1,5 миллион адам зардап шеккен. Полигон аумағында жалпы 456 сынақ жүргізілген болатын. Музей қызметкерлері де өткен оқиға барша қазақстандықтарға ауыр тиетінін атап өтті. Графикамен қойылған туындылар қойылып отыр. Күнменің негізгі туындылардың тақырыбы әртүрлі. Оның бір бөлімі өзінің туған жері Қарқаралы өңірін алса, сонымен қатар бір бөлімі әрине өзінің бастан кешірген, яғни тікелей Невада Семей қозғалысына, яғни біздегі полигон тақырыбына арналған. Бұл әрине өте ауыр тақырып. Қазіргі кезеңдегі экологиялық, яғни бүкіл әлемдік дағдарыс кезеңдегі мынау осы кезеңдегі нақты бір өте қажет. Бүгінде Америка, Жапония мен Еуропа галереяларында қылғалам шеберінің көптеген суреттері қойылған. Оның шығармашылығының басты тақырыбы негізінен адамзатқа қауіп төндіретін ядролық қарумен байланысты. Сондай-ақ Кәрпек Күйіков қандай істе болмасын өзіне қолдау танытып, көмек көрсетіп, қол ұшын созғандарға ерекше алғысын білдірді.